Облыста Конго Крым қанды безгегінің ошағы шуы мүмкін деген 115 елді мекен анықталды. Есепке алынған аумақтарда кенеге қарсы заласындыру жұмыстары сәуір айында басталады. Бұған тұрғындары қалай дайындалу керек? Геморрагиялық қызбадан келетін қауіп қандай? Арма көзқарасты көрермен Қызылорда телеарнасының тікелей эфирінде анықтаймыз хабары. Бүгін осы мәселе төңірегінде айтамыз. Студия қонағымен таныс болыңыздар. Облыс бойынша санитариялық-эпидемиологиялық бақылау департаментінің бөлім басшысы Жанар Жетілгенова. Жанар Нәбиқызы, кеш жарық, студиямызға қош келдіңіз. Жалпы жаңа айтып өттік қой, облыста Конго Крым қанды безгегінің жаңа шығу мүмкін деген 115 елді мекен анықталды деп отыр. Былтыр бұл көрсеткіш қандай еді? Биылға көбейіп отыр ма? Өткен жылы 2023 жылы Конго Крым геморрагиялық қызбасынан қолайсыз елді мекен қатары бізде саны 106 елді мекен болды. Ал 2024-ке 115 елді мекен болды. Көбейіп отыр. Аха, көбейіп отыр. Яғни бұл қаншалықты маңызды әсері бар тұрғындар үшін, олар қалай дайындалу керек? Әрине, Конго Крым геморрагиялық қызбасы бұл аса қауіпті инфекциялардың қатарында. Енді аса қауіпті деген өз ата айтып тұр. Ол ата аса қырағылықты қажет етеді тұрғындар арасында мына аурудың алдын алуда сақтану шараларын сақтау үшін. Тұрғындардың арасында жаңағы тұрғындар жалпы инфекциядан сақтану керек. Қазақта айтады ғой, сақтансаң сақтармын дейді. Сақтық шараларына бұл білу үшін ол бірінші кімдерде жиі кездесетін ау Конго Крым геморрагиялық қызбасы бізде жалпы облыс біздің облысымыз жаңағы эпизотиялық ошақтық табиғи ошақтық аумақ болып келіседі анықталады сондықтан осы мал шаруашылығымен айналысатын егін шаруашылық бақшалықпен айналысатын тұрғындар арасында бізде жиі кездеседі осы Конго Крым геморрагиялық қызбасы. Енді сақтық шараларын тұрғындар қалай бастау керек. Жалпы қай жерде тазалық бар, сол жерде ол инфекция жүрмейді. Ол мал шаруашылығымен айналысатын қожалықтар, жеке үйлер, мал қораларын таза ұстау керек біріншіден. Ол кененің жұмыртқалауы, ол жердің жаңағы көбеюі, жаңағы барлық жаңағы өсіп өнуі лас жерлерде жүреді. Ол күң қоқыс қалдықтары бар жерлерде оларға өте қолайлы өсіп өнуіне жұмыртқалануына және дамуына. Сондықтан бірінші тазалық сақтау керек. Екінші өздерінің жеке бас нелерін қорғаныс құралдарын пайдалана отырып сақтану керек. Жұмыс кезінде яғни мысалға осы шаруашылық жүргізетін адамдар, үй шаруашылығындағы малмен айналысатын адамдар малды қырқым кезінде, мал сою кезінде жаңағы қорғаныс киімдерін кию керек. Ол аяқтан бастап етік, қонышты аяқ киім, ұзын балақты шалбар, жеңі ұзын жоғарғы жейделер, бас киімдер міндетті түрде болу керек. Сосын әрі қарата ол жаңағы егерде сыртқы нелерге демалыс орындарына шыққан болса, ол жерде жаңағы үркітетін жәндіктерден үркітетін репелленттер бар, соларды пайдалану керек. Осындай шаралар. Және егерде кене мысалға жұмыс аяқталды, жұмыс аяқталғаннан кейін, жұмыс бітіргеннен кейін өз денесін сол адам қарау керек ме жұмыс дегеннен кейін, денесінде кене жабысып қалған жоқ па. Егерде сондай жағдай анықталып жатырса, ондайша ол малдың үстіндегі кенелерді, өзінің үстіндегі кенелерді өз алмау керек, мүмкіндігінше медициналық көмекке жүгіну керек. Бізде қазақ мал шаруашылығымен айналысатын тұрғындарда зерттеу кезеңінде жиі кездесіп жатады, малдың үстіндегі кенелерді өзіміз алып тастаймыз дейді. Ондай болмау керек. Сол кенелерді аламын деп жаңағы мыжып тастайды немесе жаңа жаншып, сол кезде де ол жаңағы жұғу процестері болады. Сондықтан осындай сақтық шараларын тұрғындар мейлінше сақтау керек. Зерттеу жүргізесіздер ме қолайсыз елді мекендерді? Мысалы былтыр 106 дедіңіз, биыл тағы да 9 елді мекенге көбейіп отыр. Иә, әрине бұл жыл көлемінде ерте көктемнен бастап табиғаттан елді мекендерден мал қораларды малдың үстерінен жаңағы кене жинау жұмыстары жүргізеді. Осы жылы мысалға жылда ерте көктемге отырмыз, наурыз айынан басталады, ол жылдың аяғына дейін жүргізіледі. Сосын сол кенелерге зерттеу жүргізіледі. Сол кенелерде егерде зақымданған кенелер анықталған елді мекендер, қолайсыз елді мекендер болып анықталып, осында жаңағы 115 елді мекендер жаңағы тізімі анықталады. Сол жаңағы тізім
көбі қай ауданында болмаса қалады деп айтамыз? Барлық елді мекенде бізде облыс көлемінде 238 елді мекен бар. Соның жылда осында 50%-ға жоғы 40-тан аса пайызы. Ол жаңағы бұл аудандарда көп бір ауданда аз деп айтуға болады. Барлық ауданда бір неде бір қалыпты деңгейде. Биыл енді сәуір айында басталады депсіз, деп жатырмыз ғой, залыздамыз жұмыстар. Ол қалай жүзеге асады? Белгілі бір тәртібі, кестесі бар ма? Және қай аудандардан бастап жүргізесіздер? Енді барлық жұмыстар өткен жылдың қорытындысы менен болжамдары анықталады. Осы зерттеген кенелердің зерттеу қорытындылары неғылғаннан кейін, жүргізу аяқталғаннан кейін, ол келесі жылға болжам жасалады. Және бұл жерде бірінші осы болжам алынады, зерттеуін жаңағы залалсыздандыру жұмыстарын жүргізу. Екіншіден, қазгидрометеорология мекемесінен ауа райының болжамы алынады. Солай отырып, жаңағы біздің 238 елді мекеннің 115 қолайсыз болса, сол елді мекендерде жүргізіледі. Енді әрине бұл жерде қай аудандарда күн жылына бастайды, яғни оңтүстік аудандарда бізде бірінші осы көктемде осы оңтүстік аудандардан бастап жүргізіледі. Жаңақорған шиелі. Жаңақорған шиелі Қызылорда қаласында осы сәуір айының бірінші онкүндігін аяғына таман жоспарланып отыр. Ал осы залалсыздандыру жұмыстарын қандай компания, мердігер компания болмаса бір өз міндетіне алды? Залалсыздандыру жұмыстары бұл екі кезеңде жүргізіледі. Деңгейде жүргізіледі. Бұл біріншісі жаңағы елді мекендерде мал қораларда және малдардың несі буфер аймақтарда жүргізіледі. Бұл жерде жергілікті атқарушы органдардың ұйымдастыруымен жүргізіледі. Одан бөлек қолайсыз жаңа айтылды ғой, 115 бізде қолайсыз аймақ бар. Сол 115 қолайсыз елді мекендердің жаңағы периметрие бойынша қорғаныс аймақтары құрылады. Сол 300 метр көлемінде сол елді мекеннің аумағына залалсыздандыру жұмыстары жүргізіледі. Енді бұл залалсыздандыру жұмыстары республикалық бюджеттің есебінен жүргізіледі. Осы қорғаныс аймақтарын бізде ұлттық сараптама орталығының мамандары жүргізеді. Олардың өзінің мемлекеттік тапсырыс есебінде жүргізеді. Ал буферлік аймақтарды, елді мекендердегі мал қораларды, мал бастарын жергілікті атқарушы органдардың ұйымдастыруымен тендер арқылы жеңімпаздар анықталып жүргізеді. Қазіргі уақытта бізде осы облыс әкімінің қаулысы бекіді. Осы көңгі қырым геморрагиялық қызбасын алдын алу шараларын, кешенді шараларды жүргізу бойынша залалсыздандыру жұмыстарына жүргізуші жеңімпаздарды анықтауда тендер жүргізілді. Енді қазіргі уақытта қорытындысы менен бізде үш мекеме: Ақтөбе дезинфекция мекемесі, бұл жаңағы Қармақшы, Сырдария, Жалағаш, Шиелі, Қызылорда қаласында жүргізіледі. Дезинфекция ИК деген компания бар, жаңағы жеке кәсіпкерліктегі. Бұл мекеме Арал және Қазалы ауданын жүргізеді. Және Сәттүтілік деген жеке үшінші мекеме жеңімпаз. Сәттүтілік деген жеке кәсіпкерлік бұл Жаңақорған ауданында жүргізеді осы залалсыздандыру жұмыстарын. Яғни барлығы бір жаңағы тендер анықталды. Енді әрі қарата қазіргі уақытта бізде осы жүргізетін елді мекендердің тізіміменен жаңағы кестесі бекіледі, қай ауданда қай күндер жүргізіледі. Осы екінші сәуір айының екінші онкүндігін аяғынан бастап маусымның ортасына дейін кестенің белгіленіп отыр. Жаңа айтып отырсыз ғой, енді ұлттық сараптама орталығы мамандары жүргізеді деп. Дозасы жеткілікті ма? Дозасы қанша дозаға келді? Дезинфекцияланатын құралдардың әрине жеткілікті. Енді бұл жерде барлық бұл жаңағы дайындық жұмыстар бізде ерте жылдың басынан басталады. Бұл жерде ұлттық сараптама орталығы олар орталықтандырылған жаңағы өздерінің республикалық ұлттық орталығы бар, сараптама орталығы. Солар арқылы препараттарды сатып алып, ол жерде қанша елді мекендердің алдыменен несі жаңағы метр квадраттар дейді ғой, алаңы қанша, соған есептеліп, қанша көлемі қанша жүргізетін, жаңағы шаршы метр қанша, соған есептеліп препараттар, дезинфекциялық препараттар тапсырыс беріледі и қазір уақытта олар аяқталды. Жақсы түсінікті, Жанар Нәбиқызы. Бізде өкінішке орай эфир уақыты шектеулі. Соңғы сұрақты қойып өтсем, жалпы осы дезинфекция жұмыстары жүргізілгеннен кейін тағы да анықталып жатса, оны
тұрғындар қайта өз қаражат есебінен жүргізу керек па, және қалай сақтану керек, бұл егер жұқпа анықталып болмаса тіркеліп жатқан жағдайда қандай шаралар атқару керек тұрғындар? Кене, тағы да кене шығып жатса дейсі ба? Әрине, кене шығып жатқан жерде да денсаулық сақтау кодексі, біз қандай жұмысымыздың барлығын нормативті құқықтық актілер негізінде жасаймыз. Денсаулық сақтау кодексінде жеке қожалықтағы мал бастары, өздері мал қоралары өз қаражат есебінен жасалу керек. Ал қолайсыз елді мекендердегі мал бастары мен мал қоралар оларына жергілікті бюджеттің қаражатына жасалады. Ал егерде өзі, мысалға, ол жылына екі рет жасалады. Қалған уақытта, егер де сонда кеңес үйінде көбейіп кетіп, сондай болып жатқан жағдайда, ол жаңа ұлттық сараптама орталығы немесе қандай да бір дезинфекциялық басқа да бір мекемелер болса, дезинфекция жүргізетін, ол жерде сертификаты бар, маманы бар, рұқсат құжаттары бар нелерге мекемелер арқылы ақылы негізде жасай алады. Жақсы. Келіп, студиямызға келіп, сұрағымызға жауап берген үшін көптен көп алғысымызды білдіреміз. Бұл анықтаймыз хабары болатын, құрметті көрермен. Келесі кездескенше сау болыңыздар.